Алматы қаласының мысалын келтірейік, бәріміз де жақсы білеміз. Сайынадан көше жоғары жақта Алатау совхозының керемет алма бағы қазір қайда? Орында бір кезде үкімет мүшелерінің үйлері тұр. Ұлттық банктың басшыларының, солардың үйлері тұр. Әл-Фарабиден жоғары жақтағы ормандармен не болды? Бәріміз де білеміз. Басқасын былай қойған кезде, ішкі істер министрлігіне қарасты полиция академиясының ортасынан ойып тұрып алып алды кәсіпкерлер жерді. Бәрі бизнес объекті айналып кетті. Жаңа Еділ Терекбайұлы жақсы айтты, 126 баптың екінші тармағындағы рекреациялық мақсаттағы жер құрамы дегеннің мағынасын. Толған бизнес объектілер бұлардың барлығы. Және ең қызығын қараңыздар, осы сияқты басқа да объектілер дейді. Яғни біз егер осы заңның осы нормасына қолдап дауыс беретін болсақ, күні ертең Астана Алматының кебін киетін болады. Сондықтан да орман қорының жерлері ол тек қана мемлекеттің қорғауында қалу керек. Біз бұл нормаға үзілді-кесілді қарсымыз.